Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін біз сіздермен бірге осындай қазақтың ұлттық бұйымы өңіржиек деп аталатын қазақтың ұлттық бұйымын жасап көреміз сіздермен бірге. Бұл бізде өңіржиек деп аталады. Бұл үш тақадан тұрады. Үш тақадан және сырғасымен бірге бір жинақ болып табылады. Және де осымен қоса осындай осы қазіргі заманға сай болып келетін шекелік бұйымымен таныстыратын боламын. Және осының қалай жасалу жолын үйренетін боламыз. Ол үшін бізге керек құрал жабдықтың ең бірінші түрі бұл қысқаш деп аталады. Осы қарапайым қысқаш. Бұмен жұмыс жасағанда өте абай болу керек. Келесі орында ең қажетті нәрсеміздің бірі бұл сақиналы сым болып табылады. Бұлар ең басты рөлді атқарады. Ең керек бізге дүниенің бірі. Келесі бізге керекті құрал жабдықтардың бірі бұл осындай сақина көлемінде келетін сымшаларды қосамыз. Келесі осындай өңір жиегімізге арналған осындай бұйымдарымыз бар. Бұлар деген өзі осындай қазақи ұлттық нақышта жасалған. Бұның өрнектеріне мән беретін болсаңыз, бұлар деген біздің қошқар мүйіз деп аталатын өрнегімізбен әрленген, әрбір дүңгелек бұйымымыздың іші осындай қошқар мүйіз өзіміздің бұрынғы ата-бабаларымыздың өзінің атап кеткен оюлармен өрнектелген. Және де осы жаңағы шекелігімізге керекті негізгі бөлшегі осы шаңырақ деп аталады. Бұл шаңырақ дегеніміз ағаш үйдің шаңырағы бейнеленген тәріздес болып келінеді. Ендеше жұмысымызды бастаймыз. Бұл ол үшін ең алдымен өңіржиектен бастаймыз. Және оларды жаңаға айтып кеткен сымшалармен бірге, сақиналы сымшаларымызбен бірге біріктіріп бастаймыз. Және қысқаштың көмегімен осы бұйымдарымыздың барлығын осылай қосып бастаймыз. Бұл қысқаштар өте ыңғайлы қолға. Барлығын осы ең қажетті нәрсеміз осы сақиналы сымша болып табылады. Өйткені әрбір элементті біріктіретін осы сымшаларымыз. Осымен біздің оны жиегіміздің негізгі бөлігі дайын. Енді бұған осы цепімізді жалғап шығамыз. Бұл цепті алғандар мықты, жақсы, сапалы цеп таңдап алғаныңыз үшін. Өйткені өңір жиектер өте ауыр болып келеді. Кейбір адамдарға жұқа әлсіз цеп алатын болсаңыздар, олар үзіліп кетуі ықтимал. Бұлар өңір жиек негізі үш тақадан келетін болса, ол өңір жиек деп аталады. Негізі алқалар деп аталынады негізі. Ал бұлай үлкен болып, үлкен көлемде жасалынатын болғандықтан, бұлар өңір жиек деп аталады. Бұрынғы қазақтың әйелдері, апалары босанғаннан кейін осы өңір жиекке көшетін болған. Өйткені баланы босанғаннан кейін аналар емізетін болғандықтан кеудесі жабық тұру үшін осындай үлкен көлемді өңір жиектер алқадан өңір жиекке көшетін болған. Келесі шекелігіміздің бұйымдарын осы сымшалар арқылы қосатын боламыз. Бұлардың барлығын әр адамның, мысалы, қыздар шекелікті қыздар тағады ғой. Сондықтан шекелікті осы қыз балалардың
басының өлшемімен бірге соған сай етіп жасаймыз. Чекелікті көбіне осындай бір қас қатарлы жасаған дұрыс. Өйткені чекелік бастың негізгі бөлігін алып тұратын болғандықтан біздер осы жіңішке көлемді бұйымдарды қолданамыз. Бұлар материалдар мельхиор, мельхиор материалдарынан жасалынады, күміс жалатылған мельхиор материалдары. Бұлар оңайлыққа бір қарайып кетеді деген ондай жоқ, жақсы сапалы материал. Шекеліктің негізгі бөлігі осы, осындай қазғаттарлы қылып, барлығын жаңағысын шалармен бірге қосып шықтық. Келесі бөлігі ол жаңағы шекеліктің құлақшынның қасында тұратын, құлақшынмен бойлас болып келетін жаңа шаңырақ тәріздес негізгі бөлігін жасаймыз. Ол үшін осындай жаңағы біздің цептеріміз бар ғой, вот соларды қондыратын боламыз. Барлығына бұның қысқаштың көмегі. Ең негізгі құрал жабдықтардың бірі осы қысқаш болып табылады. Кез келген сәукеледе құлақшын болады. Құлақшын дегеніміз баяғы қыздардың бұрынғы осы құлақ тұстарын, мойын тұстарын жабатын мағынада негізі. Соны сол мағынаны негізге ала тұрып осы шекелік бұйымын шығарған. Бұны түркі елдері негізі тек осы қазақтар ғана емес, шекелікті түркі тілдес мемлекеттердің барлығында осы шекелік бұйымдары бар. Бұры жай ғана қазақтарда әртүрлі өзінің ою өрнектермен бірге, әр мемлекеттің өзінің символдары болады ғой, солармен бірге жасалған. Негізі қазіргі заманға сай біздер деген осы Қазақстан мемлекетінде осы жастардың көбісі қазір этностиль деп, этностиль дамуда бізде. Жақсы дамуда, өйткені қазір жастарымыздың өзі патриот өз мемлекетіне, сондықтан қазіргі кезде мектептерде көбіне осы қазақи бұйымдарды тағып жүру, шашбауды тағып жүруге рұқсат берілген, оны қалай мақтанышпен тағады біздің жастар, мысалы мектепте оқып жатқан оқушылар барлығы шашбауларды как мысалы бантик тәріздес қылып, бұрын бантик тағатын болған, қазір мысалы бітіруші түлектердің өздері бұрын бантикпен шығатын болса, қазір шекелікпен, шашбаумен екі бантиктің орнына екі шашбауда тағып жатыр. Қазақ осы өстіп қазаққа бұйымдарымызды осылай дамытып жатырық. Негізі тек наурызда ғана емес, күнделікті өмірге де өте әдемі негізі қазақтың бұйымдары. Құлақ түсін негізгі бөлшегімен бірге қостық, жаңағы сыншаларымызбен бірге, міне осындай болып шығады. Енді бұның артын, бастың қосылатын жерін тағатын боламыз. Ол үшін жаңағы айтқан сымшаларымызды қосамыз, осы цептарды қосамыз ғой. Сол кезде арнайы жаңа несіге айтып кеткен қосатын ілгіштері болады өздерінің. Ілгіштерін қосамыз, сосын цепті артығымен алып қаламыз. Егерде шашы түйілген қыздар болса, осы цепті ұзарту арқылы ілгішті кез келген цепті босату арқылы кез келген жеріне қадай береді. Екінші жағын біріктіріп жатырмыз. Біздің шекелігіміз дайын болды. Осындай болады. Мен сізге айтқандай ұзартып, қысқартуға болады. Вот. Жаңағы ілгішіміз осы. Кез келген жерінен. Бұл цептің ерекшелігі кеңейтілген түрінде жасалған. Және осындай цепті біз өзіміз таңдап алуымыз керек. Өйткені жіңішке болса, онда ол кез келген жеріне таға алмаймыз. Сондықтан және бұлар мықтырақ болып келеді, берік ұстайды баста. Осымен шекелігіміз дайын. Осында әдемі болып шығар. Келесі бізде сырғаға көшеміз. Сырғаға жаңағы негізгі бұйымы болып табылатын осы сырғаның бөлшегін
сымшалар арқылы осындай әдемі кішкене көлемді бұйымдарымызбен қосып шығарамыз. Әрбіреуін осылай қысқаштың көмегімен осы сымшалар арқылы қосып шығатын боламыз. Міне барлығын қосып шықтық сақиналы сымшалар арқылы үштіп негізгі бөліміне кішкентай бөліктерін қосып шықтық. Дәл солай екінші жағында қосып шығамыз. Енді бұлардың үлгіштерін қадап шығатын боламыз. Үлгіштерін осылай өзінің арнайы дөңгелекше етіп жасалған жері бар. Осыны қысқашының көмегін сәл ғана ашамыз. Ашып болғаннан кейін сырғамыздың негізгі бөлімін артқа қарай, артқы жаға қарап тұру керек. Және осыны желмен қана өстіп қысқашпен қысамыз. Бір-бірімен түйісіп тұру керек. Осымен сырғамыз дайын. Бір бөлігін жасап болдық, қазір екінші бөлігін жасаймыз. Өстіп жай қана қолдың көмегімен ашып шығамыз. Осылай түйістіп жібереміз. Осымен сырға дайын. Осымен біздің шекелік бұйымымыз да дайын болды. Және де осы қазақи жинағымыз да дайын болды. Сіз де бізбен бірге жасап көріңіз.